Өңірде бұқаралық спорт жылы өткен сайын дамып келеді. Бұл жолы Ақтөбедегі Рахмет футбол клубы Елордада өткен елішілік додада чемпион атанды. Әуесқой аяқ топшылардан құралған команда арасындағы жарыста жерлестеріміз алаңда атой салды. Елдің әр аймағынан келген 40-қа жуық команданың арасында жерлестеріміздің үздік болуы зор қуаныш. Ойындар өте тартысты болды, өте қиын болды. Алғашқы күннен бастап 7 ойын ойнадық. Алтауын жендік, біреуін чемпиондық. Командамызда өте жақсы нәтиже деп ойлаймын. Сол алдағы тек осындай жарыстардан тек биіктіктен көрінеміз деген ойдамын. Әуесқой бұл футбол ұжымы осыдан 2 жыл бұрын құрылған. Сөйтіп 24 жастағы ақтөбелік Рахмет Сейілханов арманына бір табан жақындай түсті. Енді аяқ топшыларды жиып, Әуесқойдан кәсіби алаңға шығуға ниетті. Демеуші тауы футболдың дамуына үлесін қосып жүрген жастың бұл ісі үлгі боларлық. Ойыншыларға келсек, барлығы түрлі салада қызмет етіп жүрген қала тұрғыны. Олар бұған дейін де жергілікті серіктестіктің қолдауымен түрлі жарысқа барып тәжірибе жинады. Жақсы нәтижеге қол жеткізді, ал бүгінгі жеңісі жас буынның спортқа деген ынтасын оятары анық. Барлығы бұрын кезінде ойнаған ауланың, көшенің балдары, әрбір салада жұмыс істейді оқушылар, студенттер. Барлығы жиналып команда құрамыз. Нұрсұлтан қаласында болған барлық Қазақстанның 36 команданың ішінен финалға шығып бірінші орын алдық.